Құсынай бай? Оу. Маған кейбір құжаттар тексеріп көру керек. Қандай? Жылдық есептемелерді қосымша нұсқалар. Сағар папкалар ма? Е-е. Ай, олар Рыстының шкафында. Рысты бүгін үйіне ертерек кеткен. Ха? Ертең 50 жылдығы. Енді 50 жас оңай ма? Басқа сар папкалар болды ғой, қайда? Үй, ол папкаларды я жұлдыз алады, я айтуған алады. Кейде осы кенді алып жатып, сол папкалар. Жақсы, рахмет. Өшірмегенсің. Әрейді, өздерің төлемейсің дұрғыз, өніңе жарқын атып бәлесің. Ренжімені шиендіп, қайталамын. Жарайды, сен бара бір, мен өзім жауқын. Мен таза бұл жұлым? Таза. Жақсы. Айеке, ренжімені шар. Жарайды, бара бір, ренжімен дедім өзі. Сау болыңыз. Сау бол. Сұмдым. Асқалды бұйырса.
Міне, жақын арада бітеді. Міне алдында. Қара тұрмын. Жақсы. Жақсы қонақ үйді. Онда мен алып барамын. Шықтым. Өге бор, мен тыңда. Әкемізді ауруханаға түсірген досым емес. Әбет, уайымдамай қой. Костюмін шешіп театрға орала бер. Ең бастысы қағаз табылды. Ақша мен көлікті ала бер. Мансұр, әңгіме сенде емен демес. Досым мен әкем дұрыстырып қойған адам бар. Айтуғым? Айтуған досымның оң қолы. Я шал өзінің кішкентай құлықтарын іске асырып жүрген шығар. Енді ол кісі бұлай жалпы момын. Момын? Сен құжаттардың астындағы жазуларды көрдің бе? Кім келіссөздерді шетелдіктермен жүргізген, кім келіссөздерді созып отырған, кім міндетін өзінің міндетін толық орындамаған. Барлығына компания жауап берген. Момын адам осылай жасай ма, өзің ойлап көрші. Оған дәлел аз. Мансұр, мен Айтуғанның кабинетінен таптым. Ол қағаздарды өзімен бірге алып кетті. Оның жеке шоты қарамаған. Оның жеке шоты бар. Жалған ақшалар, өткізген компаниялар. Әкеміз, біздің әкеміз. Оның өлтіргеніне жақындаған. Сосын ол мына қағаздарды көрсеткен. Міне, анаға сен сатайын деп жатыр. Компанияны өзі жеп жатыр. Досымды білесің, қызылдан әкеміз жұмысынан қолымызды кетті. Не үшін? Сен өзің Еуропада оқып келсең де, көз алдындағыны көрмейсің. Тыңда мен. Актердің сөзін тыңда. Оның өзің жеке жоспары болған. Түсіндірсің ба? Оның өзің жеке жоспары болған, бірақ ақша керек. Бірақ оның басты мақсаты билік. Билік? Сен мына корпорацияны танисың ба, қара? Қайсысы? Мына корпорацияны танисың ба? Иә, танимын. Осы корпорациямен олар қарым қатынаста. Қойшы. Олар Айтуғанға ақша салып жіберіп отыр, бірақ сен мынаны қара. Тағайындау туралы мәлімет. Тұра. Ол компанияның президенті бола алмайды. Компанияның басшысы тек сол жұмыста орналасқан адамдар ғана емес пе? Әрекетін қаламаған адам болмаса ше. Олар әдейі компанияны әлсіздендіріп отырған. Ыңғайы келген кезде шап беріп ұстап алғысы келген. Түсіндің бе? Жарайды. Бірақ алдымен бұл құжаттарды тексеруіміз қажет. Маған телефонға лақтыршы. Бұны қазір тоқтатпасақ, ешкім ештеңе қалмайды. Сен өзің қашан ойыннан шығасың? Компанияда бітпеген бір ісім қалды. Қол қоятын қағаздарды алып келіңіздер. Дәулет жаңа сұлын көрген жоқсыз ба? Ол кісі әлі келген жоқ. Телефон соғып көріңіз. Жарайды. Алло, Дәулет? Я жұмыс. Қайдасың? Жұмыс уақыты басталды ғой. Мен бір жұмыстармен шығып кетпедім.
Мен сізді іздеп таппадым жа. Сенбеймін бе? Кешегі дөрекілігім үшін кешірім сұрайын деген едім. Мен де саған айтарым бар. Бір-екі сағатта кеңседе боламын. Түскі аш жей. Жақсы. Күтем. Жұлдыз. Риза, бек, мұнда не істеушісің? Әңгіме бар. Риза, қазір емес. Жұлдыз, тыңдашы. 5-ақ минут. Мен ана жолы саған қанағаттың палатасына бардым дедім. Сол кезде бір әйел кісімен соқтығысып қалдым. Сол әйел кісіні біреуге ұқсаттым. Риза, тоқтатерін айтшы. Қанағаттың палатасына қайтадан бардым. Келген кеткендердің тізбесін қарасам, жаңнан сала деп жаздым. Ондай сәйкестіктер болып тұрады. Жұлдыз. Білесің бе? Мүмкін бірге болмайтын шығармыз, иә. Мені қаламайтын шығарсың мүмкін, иә, оны білемін. Бірақ менің көздегенім басқа. Нені көздедің? Шындықты көздедім. Мен 5 жыл істеп жұмыстан кеттім. Мен әділдік іздеп жүрген адаммын. Онда неге тікелей досымға бармадың? Досым ол келесі жұмысым. Мені қаламасаң да дейін. Жұлдыз, мен сені алданғаныңды қаламаймын, түсінесің бе? Қысқасы, мен сол әйелді кім екенін біліп алдым. Мынау мекен жай. Барып көр. Менің басқа жұмыстарым жоқ па? Жүрейін солай сен тергеуіңе қатысасың. Жұлдыз! Сені сүйемін. Риза. Тоқта. Айтайын. Сені сүйемін. Біле, мен сүймейсің, оны түсіндім. Бірақ мынау өзіңе керек нәрсе, рас айтам. Онда мен не күтіп тұр? Онда сен шындық күтіп тұр. Ал, қаныкемнің баласы. Маған не мен? Мен барлығын білем. Нені білесің? Менің қолыма қызықты құжаттар түсті. Мына ақша аудармалары сіздің шотыңыз ғой. Өтірік. Менің сыртта ешқандай шотым жоқ. Сіз дос компаниясын басқа корпорацияға сатып жібермекшісіз. Олар әкемнің компаниясын басып алып, оны өзінің Қазақстанда өкілдеріне айналдырмақшы. Ал сіз болсаңыз, сол филиалдың басшысы болар едіңіз. Ал мен мына құжаттарды қаржы полициясына, сотқа және басқа да инстанцияларға өткізуіме болатын еді. Бірақ сен апарған жоқсыз. Иә. Дұрыс па? Неге апармағаныңды айтайын ба? Өйткені сен өзіңде сенің кіремейсің бұған. Бірақ маған келгенің өте дұрыс болды. Неге? Саған ақша керек. Сондықтан бала мен тыңда. Сен үйіме бар, екі-үш күн ешкімге көрінбей, ешкімге ләм-мим демей, тыныш жат. Мынандай қолыңа ұстатамын. Бұған қоса компанияның акцияларын да беремін. Есіңде болсын, бұндайды армандап жүргендер жетіп артылады.
Айеке, осының бәрін бірге бастап, бірге көтерілбедіңіз ғой. Не жетпеді сізге, аға, айтыңыз, не жетпеді? Не жетпеді деймісің? Саған айтайын, не жетпегенді. Адалдық жетпеді. Ақыр біраз нәрсені қопсытыпсың ғой. Олай болса, мұнан да білгенің жөн шығар. Тыңда. Біз университетті бітірген үш дос. Еркіндігін алған. Бірақ ештеңесі жоқ елде. Ертеңіміз не болады деп жан кештік. Кез келген жұмыстан қорықпай істедік, сендер сияқты емес. Бізге өзіміздің істі бастау керек болды. Ал оны бастауға заңды фирма болып тіркелуге. Шөмізден бір-бір мың доллардан шығару керек, ортаға салу керек болды. Сенің әкең, досым екеу ақшаны тауып қосты, ал мен табылған жоқ. Енді сол кезде құрып қалған мың доллар болған жоқ. Жә, ештен етпейді. Кейін қосарсың, деді әкең. Е, қосасың ғой, деді досым. Сөйтіп мен бір қаражат қоспай, өзімнің достарыммен әріптес болдым. Мен қаражат қоспасам да, мен ұйқысыз қаншама түндерімді қостым. Олар екі есе жұмыс істесе, мен төрт есе істедім. Олар төрт есе істесе, мен он есе қатты жұмыс істедім. Мен ақша қоспасам да, жанкештілігімді қостым. Кішкентай ғана дәрі тасымайтын фирмадан осындай үлкен корпорацияға айналдырған кім? Мен. Ал кейін, абороттан миллиардтар шығып, дивидендтер бөлінетін кезде, мен бұл фирмаға ешқандай қатысым жоқ адам болып шықтым. Неге? Өйткені кезінде мың доллар қоспаппын. Мың доллар. Менің жанымды еді екі досымның айтқаны осы болды. Ал, шидің басын сындырмаған 21-ші ғасырды оқып туған баласы. Менің орнымда болсаң, сен не істер едің? Сондықтан біліп қой. Мен өзіме тиесімі нәрсені алуға қара келдім. Жаннарик, сәлем, қалайсың? Досым Қасым өзінде ме? О, Дәулет, жанасың, жақсы. Досым Қасым ол өзінде емес. Қайда ол кісі? Бүгін ырысты Жақып қызының мерейтойы еді ғой. Барлығы мейрамханаға кетті. Есімнен шығып кетті. Қай мейрамхана еді? Өзіңді кім? О, Резебек, сәлем. Бұл нәрсе жүрсің? Сені күтіп тұрамын. Көлікті айтамын. Өзіңді кім? Әрине. Резебек, мен асығыспын. Арсыз Жақыпты туғанына шақырған. Сен шақырмады ма? Жоқ, мен шақырмады. Сен де шатасып шақырып қойған сияқты. Шақырған. Шақыру келетін алдым, соған қарағанда. Актерларды фармацевтикалық компанияның мерейтойына... Не үшін шақырады екен? Ойбай, не болып қалды? Маскаң түсіп қалды ма? Болды. Бетің ашылды, Дәулет Жаңасов. Қуыршақтар театрының бас актері. Сен бұнда не болып жатқан білмейсің? Не болып жүрді? Сен және Қанағаттың баласы кек алу үшін осы спектакльді ұйымдастырдыңдар. Той қойсаш болды. Болды, Дәулет, қой. Спектакль бітті. Қымбат киімдеріңді шешті, көне джинсыңды киіп театрыңа орал. Резебек, сен нені көздеп жүрген адамсың осы? Мен ба? Мен? Мен жұмысымды істеп, сүйген қызыма үйленіп, бақытты болып, соны көздеп жүрдім. Әңгіменің бәрі сол жұлдызда ма? Мен сол жұлдыздың өзімін? Қатты қиналмай ақ қой. Ол қазір қайда екен өзі? Қайда? Сенің шынай еңде. Театрыңа орал, актер.
Негізі дәулет өнерлі жігіт. Міне, мектеп жасынан сахнада әнді жақсы айтады. Бірақ мінез онша емес. Содан болар әлі бір киноға түспеді. Ой, айтып жүр. Өткен аптада үйде болған жоқ. Өткен жолы Алматыға гастрольге кеттім деп маған өтірік айтқан. Жарайды, қош. Келген соң сазайын берем ғой. Дұрыстап тұрып сазайын беріңіз. Сендер қайда таныстыңдар? Бір ортақ жобада, бір сахнада деп айтсам болады. Сендер түсің бе? Жоқ, мен қар жағынан. Түсінікті. Ой, ой, мен саған шай бермеппін ғой. Шай негім қайнап кетті. Жүр ғой асханаға. Жүр. Иә, қазір барам. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жиналған жұрт қауыммен. Жарасын тапқан қашаннан қазақ деген қайтарын дәулетімен сәулеттен. Алғаке, Рекеңнің туған күшін көтеріп қояйық. Сіздерсіңіз десіңіз. Шығымыз бар ма? О, дос кемге келді. Рысты жап қызы, Рекеңіз құты болсын. Ол сізге, ойыңыз тойып болсын. Қандай, керемейді. Қосын, қосын, өзіңіз бұл құлақыңыз өліңіз. Көртіңіздер бұл. Тойда да дамыл жақ. Бейін, бір пұсқан кісілер. Кешіріңіздер. Қонақтарым деп қалған екен, кешіріңіздер. Маркетинг. Қайдан жүрсің? Үке шегіп. Жұлдыз қайда? Жұлдыз қаскер. Доскер. Айтам да? Жұлдыз қандай тамаша қыз. Масы болсын. Айырып қалма деп жатырмын да. Дұрыс айтады. Не? Дәулет, жүргізуші жігіт қайш. Саптағыларды микрофонмен шақырсын. Тәуке, қалайсың? Жақсы өзің қалайсың. Келдің ба? Иә. Досым сырттан қонақтарын шақырып жатыр. Досым айтқан ба? Тәуке, кет қалмай, тойдан кейін. Ойында ма? Кешіріңіз, сізде принтер бар ма мұнда? Әрине, дос компаниясы үшін бізде барлығы бар. Телефонда 5-6 қағазы бар еді, соны шығарып алсам болады ма? Әрине, жүріңіз. Жүріңіз. Қандай тамаша болып құпырып кеткенсің. Көңілің жақсы ма? Жақсы. Құрметті ханымдар мен мырзалар, біз өз кешімізді одан әрі жалғастырамыз. Апайымыздың жасына жас, басына бас қосылсын. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, қадірменді қонақтар. Шынын айту керек бүгін Рысты Жақыпқызының тойы болған соң ба? Рысты тәте, той құтты болсын. Бірақ мен бұл сахнаға шығу себебім мүлдем басқада. Мен сіздерге өзімді таныстырғалы отырмын. Менің атым Дәулет. Мен актер. Иә, мен шынымен де актермін. Мен актерлық шеберлікті тәмамдаған. Мен сіздердің компанияларыңызға әкем үшін кек алуға келдім. Иә, рас. Менің әкем қанағат. Костюм, көлік, пәтер, барлығы өтірік. Мен ең алғаш сіздерге келген кезімде, сіздер қалталарыңызды ойлап, 200 адамдар ма деп ойладым. Бірақ қателестім. Араларыңызда дұрыс адамдар да бар екен. Тіпті өздеріңіз бастықтарыңыз Досым Қасымұлы қандай керемет жан. Мен сіздерді алдағаным үшін кешірім сұраймын. Амалым жоқ. Мен біреудің бетпердесін тағып өтірік айтудан шаршадым. Кейбіреулерді алдап пайдаланғаным үшін өтініш. Мені кешіріңіздер. Бірақ бұдан да басқа маңызды нәрселер бар.
Досеке, мына қағаздарға көңіл бөліңіз. Бұл сіздің вице-президентіңіз Айтуған Әлиұлының жеке шотының нөмірі. Және оған келген қаржы. Айтуған Әлиұлы сіздің компанияңызды шетелдіктерге сатып жібермекші болды. Ол кісі сіздің жаныңызда жүріп, сізге жалған сөйлеп, компанияның абыройын ойлағаннан гөрі келіссөздерді бұзып, созып, сізге басқаша сөйлеп, дилерлерді, инвесторларды, шетелдік серіктестерді барлығын компанияға жолатпаған. Және сізді әлсіздендіріп, уақыты келген кезде компанияңызды шетелдік серіктестерге жайып салмақшы болған. Айтуған Әлиұлы дос компаниясын шетелдік корпорацияға Қазақстандағы өкілдігін аударып, сол өкілдің бастығы болуды жоспарлаған. Сол. Сен. Мен саған сенбедім ғой. Екі жүз. Жетекіңіз. Кезінде мен саған сенбедім. Досым. Кешіріңіздер. Қазақстандағы Редос фармацевтикалық компаниясының вице-президенті Айтуған Әли бүгін қамауға алынды. Сенімді дереккөздердің айтуынша, Дос компаниясында 12 жыл қызметте болған Айтуған Әлиде шетелдік корпорациямен өзара келісім болған. Келісім бойынша Дос компаниясы шетелдіктердің қолына өтіп, Қазақстандағы өкілдікке айналуы керек. Шол іске ел үкіметі назар аударуда. Бұл жағдайға өз пікірін прокуратура өкілдері де айтып өтті. Қазақстанның кіші ірі жеке бизнесіне әрдайым қол ұшын беруге дайынбыз. Қазақстан бизнесі жеке кәсіпкерлері мемлекет үшін маңызды. Біз өз бизнесімізді өзіміз дамытамыз. Енді не болады? Не болады? Өмір жалғасады. Әке, сен бизнесіңді қайтару үшін мен барлығын салдым.
отбасымды сақтау үшін мен барлығын істедім. Сен кетіп қалады деп сонда қорықтық жаным. Ол компания жалғыз менің емес, Мансұр. Ол компанияның жартысы досымдікі. Иә, білем. Бірақ ол... Жаным, сенің есің жиғаныма сондай қуаныштымын. Емделудің ақшасын досым төлеген рас па? Иә, иә, рас. Бірақ ол әлі келген жоқ сізге. Мен ауруханада жатқанда сен келген жоқсың. Егер де сен сол кезде бізден кетіп қалмасаң, мен қазір сол 200 түрлердің арасында жүрерім. Анаң қалай? Анам, сен ешке жатқан кезде рефлет келіп кеткен саған. Келем ғой. Дәулет. Ау. Достым ол. Жұмысқа қашан шығасың? Мені досым қуып шыққан жоқ. Әй, болғанда есі болса, е? Енді өтілігенің рахмет. Сен мені кешір. Анау ба. Айтуғанның өтірігіне сеніп қалғаным ба. Айтуған қазір темір тордың ар жағындадыр. Оған қатты өкілігі қажет жоқ. Біз бір-бірімізге ренжіміз керек. Неге? Сол жолы аңғаулайтын мылтық тоқтап, сені атпақ жедім. Қайсы,
Әлгі өзім сыйлаған мұл қызым ба? Иә. Сәлем, Жұлдыз. Жұмысқа оралмен, Ризабек Нарбекова. Рахмет. Түскі асты мүмкін барып бірге ішерміз. Білесің бе, ол сені қайтып оралады деген еді. Кім? А, Дәулет па? Е, ол әртіс не демет дейсің. Неше түрлін айтты ғой. Резабек. Е? Сен мен дұрыс түсіндің, мен... Жұлдыз. Бала емес бұл ғой бәрін сөйлеп. Рахмет саған. Сен нағыз дос. Балам. Ол сенің әкең. Ол сені кешіреді. Мен одан қорықпаймын. Мен сіздермен бірге бұл үйде тұрмаймын. Мен кетемін. Сен қашып бара жатырсың. Бұл еркекке тән қасиет емес. Уф, апа, қойыңызшы. Сіздің сөзіңізге еріп мен осындай халге қалдым. Менің сөзім? Иә. Мен саған тек бағыт-бағдар ғана бердім. Дәулет тұсынан кім? Мен ба? Сіз ғой. Иә, мен. Менің шешім дұрыс болған жоқ па? Барлығы менің ойлағанымдай болды. Әкең оянды, айтуған қамауда. Ал досың мен, достастың. Апа, қалай түсінбейсіз? Маған ақша керек қой, ақша. Ей, әкеңнен сұра. Сен жоқта мен қиналып кеттім. Жүсір шашын жұлып жүр. Мен болсам, Найк қуыршақты ұстап алып жүрмін. Қалай, ұнай ма екен? Мен айтым. Театрда жұмыс жасам. Ну, енді жұмыс қой. Бірақ егерде киноға шақырса. Е, сол киноңды қойшы. Неге? Өмірдің өзі үлкен кино. Жоқ, сонда да. Екінің бірі әртіс, үшінші әнші. Дәулет. О, дос маған. Кім о? Әкем дос қой. Әкең бұл? Сен әкең жаңа ештеме айтпадың қой? Өзім енді өліп жатырмын қой. Қалыс қалыс. Театр не, ә? Иә, театр. Осы. Қалай сезіңіз? Жақсы, ә? Сен бала, бәрімізді қуырша кеттің қой. Қой, үш досаға кешірім сұрадым қой сізде. Мені бұлай ешкім алдаған емес. Алдаған емес. Айтуан алдады. Қажының тасын тұрғы дейм, ә? Жарай, досында қаласың ба? Білмеймін әзірше. Ойланып отырмын. Тында! Сенің шетелдік білімің жоқ. Бірақ, біле! Ятың бар екен. Бар ба, ә? Білмеймін, мен өзіңіз білесің. Егер жұмыс керек болса, компанияға кел. Бірақ, менің шартым, ең төменнен бастайсың. Досы баға рахмет. Еден жуудан бастайым ғой. Еден жуу ең төмен лауазым деп айтты. Ол тұсында өз кабинетім. Иә, досы баға. Балам. Балам. Қайда шығып жүрсің? Шайды. Тамағыңды ішіп қалады. Шайыңды ішіп қалады. Папа. Ау, балам. Мен сізге бірден айтайын. Айтамын. Мен үшін өмірдің мағынасы қандай? Қандай? Сізбен бірге отырып кешкі шай ішу. Сұлақ па? Ал, келін түсіру,
үйлену деген өмірдің мағынасы емес пе сонда? Сүтіңіз қайнап жатыр, әне. Қалыңыз сіз бе? Сізге бір сұрағым бар. Сіз неге біздің компанияны таңдадыңыз? Және сіздің мақсатыңыз не? Менің мақсатым? Thank you.